Бердіғұлов еңбектер кеңінен дәріптелуі керек. Әсіресе жас журналистер үшін берері көп. Бұл жөнінде Астанадағы халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда айтылды. Евразия ұлттық университетінде өткен жиынға Сейдахмет Бердіғұловтың шәкірттері, ғалымдар, сарапшылар және зиялы қауым өкілдері қатысты. Бұған қоса айтулы іс-шара аясында дәл осы білім ордасының жанынан Сейдахмет Бердіғұлов атындағы аудитория ашылды. Енді осы жерде өскелең толқын оның өмірбаяны және шығармашылығымен таныса алады. Бұған қоса сұхбат жазуға арналған орында бар. Еске сала кетсек, Сейдахмет Бердіғұловтың 90 жылдығына байланысты биыл бірнеше шара ұйымдастырылып, оның қазақ журналистикасының дамуына қосқан үлесі терең зерттеліп жатыр. Қазақ журналистикасындағы мына кезінде кенже қалған, тіпті бұндай бағыт болмайтын да шығар деп 60 жылдары ойлап жүрген кезде негізін қалаған, спорт журналистикасының негізін қалаған адам Сейдахмет Бердіғұлов болатын. Міне қазір қараңыз, қазақ журналистикасында спорт журналистерін, сіз оны елестету қазақ журналистикасын мүмкін емес. Университеттің ұжымына, осы ұйымдастырған азаматтарға алғыс айтамыз. Қазақ халқы жасағанша Сейдахметтің спорт журналистикасындағы, спорт әдебиетіндегі қалдырған мұрасы, төккен маңдай тері сақталады. Біз ағамыз біздің әрдайым жүрегімізде. Сейдахметтің біз үшін орны өте бөлек.